Келер жылдан бастап Қазақстанда ұсақ жол көлік оқиғаларын полицияның қатысуынсыз тіркеуге болады. 2024 жылдан бастап қазақстандықтар жеңіл жол көлік апатына түскен жағдайда құжатты өздері толтырып сақтандыру төлемдерін полиция мен соттың қатысуынсыз онлайн режимде ала алады. Бұл мүмкіндік арнайы мобильді қосымшаның арқасында пайда болмақ. Оны кез келген смартфонға жүктеп алуға болады. Бүгінде сынақтан өтіп жатқан қосымша 1 қаңтарда іске қосылады. Европротоколды енгізудің басты мақсаты жол көлік оқиғаларына қатысушы тараптардың ішкі істер органдары қызметкерлеріне жүгінбей, өздігінен шешім қабылдап, сақтандыру компанияларына жүгінуге бағытталған. Бұл жерде енді ескеру керек, Европротоколды толтыру үшін арнайы қосымшаға кіреді. Агентство по финансовому мониторингу осы приложениені ойлап тапқаннан кейін, ол приложениенің ішіне кірген кезде жол көлік оқиғасына қатысушы екі тарап бір-бірімен келісімге келіп, адам шығынынсыз, яғни материалдық шығындарды өндіру үшін осы Европротокол қосымшасына жүгінеді. Жүгінген кезде соның ішіндегі барлық тармақшаларын толтырып, жол көлік оқиғасы болған орыннан тұрған автокөліктердің жан-жағынан суретке түсіріп, приложение қосымша арқылы суреттерін жолдайды. Жолдағаннан кейін сақтандыру компаниясының қызметкерлері онлайн режимде осы құжаттардың барлығын қабылдап, сәйкесінше тараптарға өздерінің жағдай сақтандыру полисі арқылы шығындарын өтеуге көмектеседі. Европротоколмен толтырған істер, яғни мысалы құжаттар арқылы жүргізуші тарап, екі тарап жол көлік оқиғасына қатысқан әкімшілік жауапкершілікке тартылмайды. Ескерте кетейік, еурохаттама тек мына жағдайларда рәсімделеді. Егер жол апаты тек екі көлік арасында орын алып, ешкім зардап шекпей, автокөлік қана зақымдалса, жүргізушілердің екеуінде де жарамды сақтандыру полюсы болып, екі қатысушы да сақтандыру төлемінің мөлшеріне келсе. Айта кетейік, жол көлік оқиғасы кезінде келтірілген шығын мөлшері 100 айлық есептік көрсеткіштен аспауы керек. Бұл 2023 жылы 345 мың теңгені құрады. Ал келер жылдан бастап айлық есептік көрсеткіш мөлшері бұдан да жоғары болады. Аталған кішігірім жол апатын рәсімдеудің жаңа жүйесі бүгінде ашық үкімет порталында талқыланып жатыр. Ал жаңа мобильді қосымша туралы қаладағы көлік иелері хабардар ма? Оны танысып көру керек, жалпы білмейді екен. Жоқ, естіген жоқ. Вообще естіген жоқ. Айта кетейік, жаңа жүйеде бір апат екі рет рәсімделмейді. Сондай ақ жауапты мамандар бастапқыда электроника немесе деректер базасы дұрыс жұмыс істемей қалуы мүмкін екенін айтады. Сол үшін сақтандыру оқиғаның бірегей номерін беру қызметінен ақау шықса, немесе 10 минут ішінде декларация қабылданғаны туралы хабарлама келмесе, жүргізушілер барлық құжатты қайта жіберуге тиіс. Ал жүргізуші өтемақы мөлшеріне келіспесе, немесе апат еурохаттамаға сай келмесе, полицияға қоңырау шалып, сақтандыру компаниясына жол апаты жайлы хабарлайды. Сөйтіп оқиғаны дәстүрлі жолмен рәсімдейді. Лаура Бабас, Александр Крапивкин, Отырар жел арнасының жаңалықтар қызметі.